Келесі тапсырмада Орал, Қостанай, Павлодар, Ақтау, Тараз қалаларына 2-2-ден тікелей жолдар берілген. Әуежай. Енді қараңыздар, Оралдан Қостанайға, Павлодарға, Ақтауға, Таразға тікелей әуежай жолы бар, иә? Қостанайға, Павлодарға, Ақтауға, Таразға. Ал Қостанай қаласынан Павлодарға, Ақтауға, Таразға бар, және Оралға да бар. Оны мына бірінші тармақта біз көрсетіп кеттік. Павлодардан Ақтауға және Таразға бар. Ал Ақтаудан Таразға бар, Павлодарға да бар, Қостанайға да бар, Оралға да бар. Сонда бір қаладан қалған 4 қалаға әуежай жолы бар екен, көрсетіп отырмыз мына сызбада. Мына қарап отырсаңыз, мында 4 тармақ, 3-еу, 2-еу, 1-еу, 0 енді. Мынау мысалы Тараздікін біздер көрсеттік басқа қалаларда. Соны енді қалған санаймыз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 әуежай жолы бар екен сонда. 10 әуежай жолы бар.